Автоколик алуға жеңілдетілген несие беру бағдарламасы енді автобус паркын жаңартуға бағытталмақ. Дегенмен көлік алуға несие беруде тоқтамайды. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Ілияс Оспанов мәлімдеді. Өнеркәсіпті дамыту қоры арқылы жүзеге асып жатқан қаржы енді отандық автобустарды лизингті қаржыландыруға бөлінеді. Себебі еліміздегі қоғамдық көліктің 46%-дан астамының тозығы жеткен. Жауа бойынша 2000 автобус алуға әкімдіктер өтінім беріп үлгеріпті. Естеріңізде болса, былтыр мамыр айында жеңілдетілген автонесиеге 100 миллиард теңге бөлініп, 13335 адам көлік алған. Бөлінген қаражат толық игерілді.